Кеше акшы болсун эфирде Карашай Шеркеш өкмөт телерадиокомпаниядын ногай бөлүгү. Беремиз соң хабарларды. Озган жумада Карашай Шеркеш Республикасынын башчысы Даматы компанияларынын клубунун башчысы менен жолугушту. Черкесикте Ямагатчылык палатасынын кезүүлүк жыйыны озду. Бүгүн халкыбыз Ногайдын алалуулу экономика илимдеринин кандидаты Йолманбет Кусинович Тангатовду эскерет. Озган жумада Карашай Шеркеш Республикадын башчысы Рашид Темрезов Даматы компанияларынын клубунун башчысы Наум Бабаев менен жолугушту. Жолугуштун барысында Манелі инвест проекти жашоого эндирүүнүн сөзү акында бардырылды. Онун манеси кой этип ассылау производствосун республикада тебенлештирүү болот. Онун финансылоо Россельхозбанк менен биргелес барады. Эки жылдын ичинде проект аркылуу 1000 иш орундар ашылмага керектир. Түнөүлөрдө Черкесикте Ямагатчылык палатасынын кезүүлүк жыйыны озду. Толук хабар алда берүүдө. Миллет политикасының бас эсапларының бірісі коммерциялы болмаған бірігулерді социалық бұйым бітіруге тарту болады. Қараша Шеркеш Республикасының Ямағатшылық палатасының етекшісі Елена Ляшованың білдіруіне көре, коммерциялы болмаған ямағатшылық бірігулердің құлығын тергегенде өкінішке біздің регионымыздың орны бұт үзведі төмен екен көрінеді. Соның үшін біздің алдымызда енте көплеген этнік құлықлар толып жатырлар деп белгіледі ол. У нас очень много и много работы в этом направлении. Потому что не столь высокое место занял наш регион в этом, соответственно, рейтинге. Бізім республикамызда үзлеу көварекетлейді ол түзілгеніне вері 200-ге юқ адемді үзлеу амаламаларын бардырған. Сондай болып, ішкі істер министерствасының Ямағатшылық палатасында бар. Ел бойынша ол керексіне тағанларға 500 тоннадан артық сүт продукциясын үлестірген. Самира деген сауаплық фонды да күн сайын 80 адемді үйлі асымын әжетсізлейді. Республикада емлеуде керексіне таған екі сәбиге қысқа заманың ішінде көлем ақшамалар иылғаны да манелі, көрнекілі, мұнадан алдын болмағаныз. Ама етіліне таған құлықларды көрсетту, яйылдыру сұраулары осал шешілетте белгіледілер иылғанлар. Бюджет ақшамалар өкіметлік болмаған білімдендіру тармағына да шықташыланадылар. Айтпаға озған үш елдің ішінде оларға үйкен ярдам етілінген. У нас, кроме них, есть еще негосударственные, средние профессиональные образования. Олардан басқа, бізде орта кесіпілі өкметлік болмаған білімлендіру отанлары да бар, деді өзінің сөзінде білімлендіру ілімі министрінің орынбасары Фатима Бекежева. Из них 6 негосударственных. На сегодняшний день они не получают никакие компенсации на затраты. Ну, которые они осуществляют. Ну, в связи с недостаточностью финансовых средств в республиканском бюджете. Ямағатшылық палатаның үйіні бойынша біргесек сұраулар көтерілділер, өкметлік болмаған білімлендіру отанларының мәселелерді тергелділер, олар бойынша келесілі ой тоқтасылар алындылар. Алимат Матакаева, Мұрат Жынкөзов, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Шешен Республикадың Шылков районында ерлі ноғай мүлет маданият автономия күнделік әрекетін белсінілі бардырады. Бұн оны ноғайдың егіт қызы, Қадыр Алидың қызы Альфия Курганова башылайды. Ерлі мүлет маданият автономиядың бажарыла таған құлқылар ақында ол бізге телефон арқалы хабар берді. Шешен Республикасының регионлық мүллет маданият ноғай автономиясы ноғай халқымыздың маданиятын, адет хасиетлерін сақлау үстінде белсен құллық етіп, алдыда тұра таған өткір мәселелерді етекшілерге білдіріп, оларды шешу үстінде құллық етеді. Шешен Республикасында біздің санымыз 4000-нен біраз көп болады, ембір бәрімізді Шылқау районда яшаймыз. Соса адамлар бәрісі де автономия ағзалары боладылар, бір-бірімен тар байланыста тұрып үсілейділер. 2021 елда бізді бек көп шаралар болдылар. Автономиядың шақыруыман бұйыл басқа регионлардан бізге 150 адамнен көп келділер. Олар республикамызда ұзғарылған түрлі байрамларда, шараларда қатынасып, бек разы болып қайттылар.
соны ман бірге бізін автономия яс яуғаман неше түрлі пайдалы құлықлар юргізеді. Оларды республикадың вузларына түспегі де көмек етеді. 2022 жылда салынған мұратларымыз та аз туыл. Олардың ең үйкені Грозный қалада озғарылаяқ Ноғай маданият күнлері. Онда ноғайлар яшайтаған 6 регионнан қонақлар қатнасаяқлар. Бізім бәр құлықларымызда дін әрекет юрітушілермен тар байланыста өтеді. Автономия құлығының бас мәнәсі яс өспірлер дұрыс елман юріп, яс үйкенлер оларға игі көрім болып тұрсын, тербия йоғары орында болсын. Бұрынғыдан ата балаларымыздан қалған игі әдетлеріміз, бай маданиятларымызда бірде мұтылмаған деген ойларымыз болады. Ем сосы құлықларымызды етуде бізге үйкөм көмек әттіп, дайымда тіреу болатаған етекшілерімізге де разылығымды білдірмеге сүйемін. Едіге мұрзамыз айтқанлай, елде, тілде, дінде дайымда бірлік болсын. Ноғай халқының алал ұлы мүллет тарихында аты даңқпан эмикон сыйман айтылған Йолманбет Хусинович Тангатов яшауда икон ыз қалдырған. Бұнлерде бізім телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі оны яны ескереді. Йолманбет Хусинович Тангатовты ноғайлар яшайтан юртларда танымайтан адем йок болар. Игі касиетімін. Алдына салған мұратларына етсу ниетті қайратлы ұмтылысуыман. Терен білімімен ол халқ арасында сый абырай тапқан. 1971 жылда қолына агроном-экономистің дипломын алған Яс Тюмен областының Восход колхозында сілеген. Соң бақты оны Қобанның енет ерлеріне әкеледі. Йолмабет Тангатов Еркенюрт совхозында бас экономист болып 4 жыл сілейді. Сол елларды Йолмабет Хусинович яшауының ең насыплі шағы деп санаған. Мұнда ол сый елдаслары арасында сый қазанып, икон етімсілерге етіскен. Хилы заманы озған соң Тангатовты Қарашай Шеркеш апкомының ой етуімен Еркенюрт совхозының специалистлері үшін экономикалық білімді өстіру мектептің басшысы етіп беркіткенлер. Әлбетте, білімі артық, өз ісіне яуаплы специалистлер қайсы ерде де керек еді. Сөйтіп, заманның барысыман Йолманбет Тангатовты юртымыздың ауыл хозяйствасын яңы дәрежеге көтеру мұратпан бәлленше хозяйстваларға құлық етпей шақырғандылар. 1988 жылда Йолманбет Хусинович Ставрополь қаласының ауыл хозяйства институтының аспирантурасына оқыма түскен. 4 жыл оқып, үлмілік құлығын етімісілі яқлап, экономика үлмілерінің кандидаты деген үлмілік дәрежеге. Соң Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы экономисті, іс ветераны деген икон атларға тиісленген болған. Айтқым келеді, мен Ноғай районын еткен заманда бек көп халықтық, бек көп өтті. Ноғайларда аз болсақта тазар барақ, аз болсақта өлмістік, Ноғай екен, Ноғайшылықты көрсетті көп жүрдік. Йолманбет соларын бірінші ясы болып, бірінші алды да байрағынағы бүйгін ясы. Соның еткен затын сөйле ақылға әкелсем, Рамазан, Йолманбет, етіспейт сөйле. Айтамын мұнда бізім ғолатта болған ясылар етпа болақ, қанатсыз қалдық, екеу ек қанат еді көтеретан, мүлетті көрсететан, солар еді. Юртымызда орынласқан СКГТА-да Йолманбет Тангатов бухучет әм аудит кафедрасының басшысы болып әрекетлеген. Йоғары білімлендіру оқу отанын аяқ үстіне салуға. Студентлерді білімлендіруге Тангатов яшауының 20 жылға жуық заманын бағыслаған. Ар күн білім сандығын толтырып барған еркісі қатыны Нина Юнусовнаман халық сұқыланған білімлері артық. Тербиялары йоғар болған алтындай үш әулетті тербиялағанлар. Олар бәрісі де ата жолын қуып, аспирантурады құтылғанлар. Міне академияда преподавать еткен заматында именно вот как специалисту, именно папаға под него открыли вот кафедру сельская кредитная кооперация деп. По кооперации он просто действительно был специалистом. Выигрывать еткен международный грант 313 тысяч долларов. Сонаға центр ашып, специалистов он готовил.
И неше студентки паматеткен, студентлерге. Неше адемте доцент етіп көтеріп, көтерген. Кішкелей айтаманды бір адем ұна көмөткен. Ялғыз өзі, өзі добиваться етіп, өзінің знаниелерімен. Көтеріп біреу паматетке ек. Вообще, ялғыз өзі, өзінің баратан еді. Қаған күнге шейм. Котре настолько папа дисциплинированный, настолько собранный, настолько у него вот этот дух у него такой был, что у него все было расписано. Алцате тренировка до последнего, сонь тренироваться. Котре изун артна сонь караб, котре полный был режим. Бір минут отырға ек. Екі ерем арабша Құран оқыған. Намазларында қылып. И вот көп мне, біз жиылсып нетіп папа хабарласпа сүйетан еді. Икон, идеялар бар еді. Айтяғым ем ноғай халықты бек сүйетан еді. Бүгін Йолмамбет Хусинович Тангатовтың с кабинеті иесін ойып тып-тынықта тұры. Бар мағлұматлар, қағытлар, калем, ол салған шатырады. Балаларына ем халқына иккон корым болған еркісідің аты мұтылмас деп білеміз. Рабет Кокова, Роберт Джигутанов, соңы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы соң беруімізді бардырармыз. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 29 ноября по 3 декабря проводят Дни открытых дверей. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию анонимно, пройти тестирование на ВИЧ. Черкесск, проспект Ленина, 144А, здание бывшего онкодиспансера. Телефоны 8, код 8782, 204150, телефоны горячей линии 8 800 200 0200, 8 800 555 49 43. Остановим СПИД вместе! Пройди тест на ВИЧ. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов.
эфире «Радио России. Карачаево-Черкесия». «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – «Радио России». Настраивайте «Радио России» Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Быйыл Ноғай шайыры эм язушы Султанбек Аджиков 80 йыллық мерекесін белгілей екеді. Ама оның өмірі қысқа болды. 30 йыл артта оның янып тұрған юрегі тоқтады. Сыйлы бауырдасымыз ақында Алимат Матакаевадың сюжетінде. Ноғай адабиятына 50-ші йылларда кірген Султанбек Аджиков қысқа яшау яшаған үшін біргесек затлар язваға үлгірген. Домбра, шөлдің даңқы, қысқа ятлаулар, ақ қайық, басқа ентіқлары Ноғай әдебиетінің үрленуіне үлкен қосын болдылар. Оның тептерлерінде жазылған, ама басып алмай қалған шығармалары енді көп еділер. Қарағыз айында бір әлемет күн бар, 21-ші. Қарағыз айында түн бек ұзын, а күн бек қысқа. Сол күннің түнінде менің ағам Султанбек Аджиков дүнияға енген. Ол 1941 жыл, бек қиын жылдар, озған өмірдің 41 жылында, 1941 жылында, біз білеміз, біздің қыралымыз неміс фашистермен қан төгісілі қауғада түйіскендер. Қауға құтылғанда біздің қырал қалайлар, ауылар тірілділер, аяқ үстіне тұрып басладылар. Сол заманда біздің шөлде бірінші толқын, интеллигенциядың толқыны ашылды. Шөлдегі яслар мен қыздар 7 класты құтылып, кезде арқаладағы медучилищеге, педучилищеге оқыма түстілер. О заманда біздің Қараноғай районы Грозненский областқа кіретін еді. Грозненге барып түстілер біздің. Сөйтіп бірінші интеллигенцияның санына Солтанбек те кірді деп айтпа болайық бірінші толқынға. Школада оқитан заманда, мені 7-ші класта ол ятаулар, мен қызықсынып ятаулар язып басылайды. О заманда біздің мектепте оқытушылар көбісі орыслар еді. 95% точно орыслар еді. Грозныйдан жібереді ана еді бізге оқытушыларды. Сонда бір әдебиеттен оқытатан, орыс әдебиеттен оқытатан оқытушы Евтушенко деп бар еді, Евгения Васильевна. Соға есетіп, Солтанбектің сол аласылығын демеу етіп, сөйтіп, оның жазған жаттауларын Ноғай тілде болса да елтейді редакция. Қызыл байрақты позамында районда шығатан еді газета, сонда елтейді. Бірнеше жаттауларын сөйтіп, Евтушенко шығарады оның затты газетеді. Солтанбек Аджиков ол ерте язып паслаған, але оқу мектепте оқи тұрып жазып паслаған. Сейірлісі сол, але школада оқи тұрып, оны Дагестан халқларының құрылтайына шақырғанлар. Сол іс ақында айтсаңыз екен, қалай болған сөз? Жазушылардың съезді болады. Сонда біздің районнан үш адам сайланады. Сейдахмет Рахметов, Құрпысын Баршиш Оразбаев, біздің ауылдасым сөйді. Солтанбек 9-ші класының оқушысы кетеді сонда. Сол үйкен съезді оқушылардан түлкі ялық Солтанбек болған Дагестанда. О заманда Махачкалаға бару қиын еді. Сөйлі күнде 5-6 автобус барады, 3 сәттің арасында сонда етесің Махачкалаға, 300-400 километр шаша ел. О заманда ел, кезларға ету үшін үйкен авара. Мәшінің төбесін олдыр баратан еді әдемлер. Яуын сашын болса, өтпейді мәшін. Құрт түссе, сол елға шығып болмайды айтатан еді біздің Ноғайлар. Мы кенемде сол заманда олар еттілер, затты кезлерге етіп, анан соң пойыз қолтыртып, Астрахан Махачкала деп пойыз баратан еді. Сол пойыз қолтырып, олар Махачкала еткен. Сонда Махачкалада Солтанбек бірінші кере үйкен суды Каспиді көреді, тауларды көреді. И сөйтіп, ятлау язады сонда. Каспи деп ятлау бар, мен оқып көрсетейін мен. 9-ші класының оқушысы жазған деп оны сейірсінен қайтып жазған деп. Каспи. Шетсіз, қырыйсыз көз алмастай, тоқтаусыз яғаға ұрылып, толқындар сабырсыз талмастай, келерлер кетерлер бұрылып. Көк янып алыста көрінер, алтындай қызарған ярық күн,
Қалтырап, тез қашар төріне, тез ип қанатын қаратын. Чайкалар қаядан үзіліп, ұшарылар теңізге таңмынан, кемелер шыншырдай тізіліп, келерлер портларға заңмынан. Міне сондай ятлауды Қызыл Баяқ Сөлік Маяқ газетасында баспаланып шығады. Сөйтіп Солтанбек барған сайын ятаулар язып, ятаулар мен қызықсынады. 5-6 кітаптың авторы болады Солтанбек Сотума. Солардың ішінде міне соңғы кітабын оның әйелі шығардылар. Ол шыққан Махачкалада, соның ақынына бір қысқаша айтсаңыз екен. Міне күндерде оға 80 жыл толаяқ. Қарағы сайын 21-інде. Вот. Мына бір кітапты оның Али, әйелі Альфира қысқа аяқтысы әзірлеген еді. Вот, сөйтіп шықты, Махачкалада шықты ол қалын түсті кітап болып. Вот. Мен бірнеше сөз міне сосы кітаптың ақында айтқым келеді. Кітап де түрлі бөліктер бар, орыслап айтқанда глобалар бар. Сол міне сондай глобалардың бірісі аталардан өсиет деп бар. Ол ятлауларды, қысқа ятлаулардың біздің бұрынғы ауызламы зат өнеріне сатып жазатаған еді соңында. Ол маған айтатаған еді. Мен қызықсынып бастағанда әдебиетпен өзім жазып бастағанда ол маған айтатаған еді. Сен обыру метафоралар, қабасыз метафораларды, затларды қой. Өреді аңламсыз жатлауларды жазба. Сенің жазған жатлауыңды қарттар да аңламаға тиісті. Ем жастар да аңламаға тиісті. Ал обыру қабатлы метафоралы жатаулар ол шайырлар өзлерінің шайырларына жазадылар. Олар аңлаяқ оны дей. Абылай адамдар аңламаяқ дей. Вот соға ұсап болма, сөйтіп халқымызға өнерін ұсатып жазған, міне мынаудай зат. Сен барғайсың яқшылардың yolына, түспегейсің ямандардың қолына. Дүниядың кім айт көрген ақырын, бұ яшаудан біз кетерміз ақырын. Естелікке бізден асыл сөз қалар. Кім біледі, кімнен қайдай даң қалар. Батыр үрсөді атыға алады, дейді халық. Солтанбек Акимұлы Аджиковтың ятлауларын таңныляқ, оқыляқ шағы әнтте келер. Халық үшін шолпа түскен адамның аты мұтылынып қалмияғына сенгіміз келеді. Алимат Матакаева, Руслан Харченко, соңғы хабарлар. Қараша айының 28-інде Россияда аналардың күні белгіленеді. Өз анасы ақында. Анадың орны. Оның балаға берген тәрбиесінің мәнісі ақында Сүйінбекке хатынлар көптің етекшісі Мұратхан Михайлович ойымен бөліседі. Ана төрді янған шырақ, анадың буы алтынның суы дейді ноғайда. Арадемнің яшауында ана деген ян икон орын тұтады. Балаға дүниеде ең бағалы инсан ол күндей ярқыраған, айда йылтыраған ана. Оның берген тәрбиесі сабидің келектегісімен тар байланыслы дейді Мұратхан Михайлович. Елге халыққа пайдалы болған, ел йорықты білген инсанларды тәрбиялау икон қарызнадан баға байлық. Менім анам Телеухан еді аты. Бұл есімізге түсіргеніміз бек соға не разы боламын. Неге десең, аты айтылған сайын адамның ұмытылмайды. Алла мұттырмасын оны деп ноғайдың сөзі бар. Мен анам басқа қысқаяқларды солардың еткен затын етіп үйретен еді. Бір айтсам, анадай, надай оға көп затлар келістіріп айтпады болаға еді. Үйтіп айтқым кемейді. Неге десең, ол халқын, халқын со қиынлығы оның заманда қиынлықты кешірген. Халқ ару яшағанда ару болып, со яшауман яшаған халқын яшауман. Мен ақым представитель сельского совета болып ететен еді. Еткен үшін бізде үйден нызам бек қат еді. Олар қаты болып бізге ұрсып, төбелеп бір шейді айтқан жоқлар. Атам айта таңеді, сізде міне қорым болып тұрмаға керексіз адамдерге деп. Соның үшін анамға да, соның үшін анамды ертеңмен тұрып, қазіне асырасақ, соларды ертеңмен тұрып, 5 сәтті орамды тазалап, сыпырып, әкетіп, неге құятан еді, сыпыруды. Үйді де қаралдыға да шешекейге тән еді, көп шешекейлер, со заманда шешекейлер, сөйлі әлбетті көп басқа түрлі шешекейлер әгіледі, а ол еге тән еді. Самый простой шешекейлерді, ну, о да ярасық болып тұрады әді. Бізде маңғаз бар еді, маңғаз нүсі қара балшық еді, ұсланы тән. Соны қара балшығын алып,
авам ковриктен чешекиге танет. Язда карасам со да у атып турат танет со маңасын үстү. Сүйтүп чешекиди сүйө танет. Анам бек тазалыкты сүйө танет. Ону эскен адамдар билген адамдар мине буунду эслерин ама булак. Со кыйын дүйнөдө да со онадай сөйлөндөй парашоклар нелер болгон жок, стиральный онун аты да жок эди. Со колларыман кирди жууп, ону искилеп иси чыкпасын деп эне сүйтүп ийтүү да онадай жок эди ийтүүларда. Сону дийтип ана тыгуу тыгуунан дийтип колуман сызып сүйтүп бүкүлөп барып өтүп салатан эди. Соларды биз көрүп өскөнбүз да. Мына сөйлө айтсалар кар этип кайтып тербияланып эткен десем мен ону мага не болады алимент неге десең бизге отуртуп сиз дийтип этиңиз дийтип жүрүңүз деп бирөө да айткан жок. Биз со атадын анадын кайтып жүргөнүнөн көрүп со элбетте со биздин эсимизде калган соларды биз кайтарып солардын эткенин этип жүрөмүз. Анам менин үйдө помидор да капуста да аулада бакча да бар эди бизде соларды нарттук. Эге таник соларды көтөрүсүндө жыя таанеди. Ондон соң со бизге менин немде борчум соуна деди суу экшелек сууду немен шубагашыман акелип суу куя таанам. Ар бир недин астына помидордун астына бир литр суу куймай кереди. Жолдоштарым келсе анда баряк оюнга неге десе мен ону кутулмайм мага жогоду бару бирякада. Вот эми сонда назамлай да демди. Мен билетаним сону кутулмайм мен баряктымын бирякада деди. Менин анам мени көрүп атканын биздин билетлер башка билетлерде болсун эслерине түшөтөн бор. Бизди алар иконунун касында сүйүп кайым аруу эмне деп бир шиде эмнедей сөздөр сөйлөнгөн жок бизге. Он үчүн биз неди билмей калган жокпуз анадын атадын буун. Атадын анадын буун биз бек билгенбиз. Атадан атып бек неткенбиз биз көтөргөнбүз. Биздин билимчи атага атаңызга айтармын десем мамамыз со курус сөз айтылат анеди. Атамыз бизге колдо көтөргөн жок бир кайтамда. Ну кенеде уже башка уже сөйлөнмөйт анеди. Значит атага айтылак коркат анек таянат анек. А дейтип коркуп да корккан жокпуз бор. Бек сыйлаганбыз. Ону сыйлаган деп сөздү да айтып билген жокпуз биз. О биздин ишимизде турган о сөз. Вот сонун үчүн анамыз да бизди бир кайтымды колун көтөргөн жок. Бизде даже кенчебиз болгон заманда уже туудуктар болгондо анау баласына я сог як болуп нетсе шалса үйүңдүн акен балаң барым тийме балага эркек бала тиймейт ан эркек балады келе атырсаңыз шубагачын суу алып келе атырсаңыз кичинекей эркек баладын алдын өтпөңүз онун жолу экен деп сүйтип айтат ан эди. Онун зачын айтып кетким келеди. Сөйлөп мине эркекти да үйтүп сыйламайдылар адамдар кыска аяклар. Мен айтпаймын көтөрө нетиңиз деп менде өзүмдү сөйлөгөн адам деп саямын. Но эркекти коорлаган адамдарда кыска аякларда да насип деп болмайды, айыл деп болмайды ару. Неге десең алар ана коорланган эркек эркек деп болмайды. Үшүн айтсаң мен сонда айтып болгум келеди. Биздин анамыз о акабыздын келген заманда астын алдына салып кете атырса атка мингиши онун кителип бар эди. Сонун о заманда жок да бир шиде ана ак кумаштан несин тигет ан эди ягасын. Сол ягады да салып баа сыйпап нетип көтөрсүн кагып согуп атка отуртуп жиберет ан эди. Ана терек бала эмиз дегенче ар ана түз жолда жүргөн акыл низам болгон балаларды өстүргөн жарайбыз. Рабет Кукова, Роберт Жигутанов, соңку кабарлар. Алдыда күн айлы акында кыска билдирүү мен сиз менен амандашамын, жакшылыкпан калыңыз.
Бүгін қарашайының 29-ында республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында ямғыр, кеше ауа 7 градус, күндіз 16. Ноғай районында кеше ауа 8 градус, күндіз 17-ге дейін елінеқ.